Жарыққа жарымағанымыз бұлай тұрсын, тар жол тынысымызды тарылтты. Шымкенттегі Самал шағын ауданы Сағынбай Юсупов және Бауыржан Момышұлы көшесінің тұрғындары осылай дейді. Олардың талай жылдан бері шағымдан бармаған жері баспаған, тауы қалмаған. Ал жергілікті билік өкілдері болса, құрғақ уәдемен шектеліп отыр. Біздің мына Бауыржаннан әрі қарай өкіметтің заңсыз солпысы жүрген, қазынадан әрі қарай заңсыз жүргенде біз екі ортада жаман солпымен тұрмыз. Өркениет жетістіктерінен ада болған ағайын бүгін жанайқайын айтып көшеге шықты. Жарыққа қатысты жағымды жаңалықты жұрт 15 жылдан бері тосып келеді. Тозығы жеткен жеке меншік трансформатордың қауқары шамалы 150 үйге ғана шақталған. Бұл ескі құрылғыға бүгінде 250 түтін тартылып отыр. Бір қызығы, бұл көшенің ошеті мен бошетіндегілер мемлекеттік жарықпен қамтылған. Ал аралдағының күйін кешкен көптің көксегені де сол жекенің меншігінен өкіметке өтсек дейді. Нұротанға бардық, Нұротанға барғанда ол шведтің адамын шақырды. Ол адам, ол біздің неден қалып қойған, ол ендігі жылы жоспарға кіргіземіз, сонымен ендігі жылы істеп береміз деп уәде беріп шығарып салды. Балдарға сабақ оқуға мүмкіндік жоқ. Қыс болса қыр астында, қам-қарекетсіз қалған халық әсіресе қыстың көзі қырауда қатты қиналамыз дейді. Ашынған топ арасында трансформатордың қожайыны да болған еді. Алайда бас бұқпалап жауап беруден жалтарған ол Бұхараның бұйымтайына құлақ аспай тұра жөнелді. Жаңбыр жауғанда, қар жауғанда потеря болады. Тоқ қашады. Ал содан кейін бар, не де шаша дейді ағыны, халықтан тағы ақша жинайды. Екі есе. Жарықтың жыры түгесілмей тұрғанда тар көшедегі тынымсыз қозғалыста тұрғындарды әбігерге салған. Жол жиегіне жақын салынған аяқ жолдың сыйқымынау. Ес біліп есейгені мақұл. Мектепке асыққан кішкентай бүлдіршіндер ауыр жүк көліктерінің жүйткей соққан лебіне ұшып кете жасайды. Шыбын жанын шүберекке түйген атана болса, баласын оқуға өзі жетектеп баруға мәжбүр. Қатты желмен скорыспен жүреді. Мен кішкентай қызымды мектепке апарып алып келем, өзімізді ұшырып кетейін дейді мынау жел скорости несіменен. Одан кейін пешеходқа жол беру деген жоқ, біздің көшемізде зебрасы жоқ, соларды қойып берсе өтініш, светофоры жоқ, мынекей қанша авария болып жатыр, апаны қанша соғып кетті өткенде. Бір кездері жыртық үйде жұтаң өмір сүріп жалаңаяқ ғұмыр кешкен қарияларда алыстағы ауылдан осында қоныс аударып келген. Олар заманауи тұрмысқа қол жеткізуді тілейді. Қарабастың емес, қараша халықтың қамын ойлайды. Жобалық сметалық құжаттар дайын болса, жаңағы инфрақұрылым жұмыс болған көшеге дайын болатын болса, біз келесі жолы бұны қала әкімдігіне ұсыныс береміз. Жобалық сметалық құжат дайындалғанда, жаңа мен сізге айтып отқан мәселелердің бәрі қаралады. Ол жол салынады, жол салынған оның жанында аяқ жол болады, аяқ жолдың жанында батыл жүйесі салады, одан кейін жарықтандыру мәселесі. Осы мәселенің бәрі бірге жүреді. Жауаптың шеті қаржыға тіреліп тұр. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша Самалыштың тұрғындары тағы бір жылдай шыдауға тура келеді. Себебі әу бастан инфрақұрылымы қаралмаған шағын ауданның жоғын түгендеу үшін жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатқанға ұқсайды. Гүлсанат Қалмырзақызы, Абай Құралбаев, Нұршан Байқұлсейітов, оңтүстік ақпарат.